сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар биология сабағына қош келдіңіздер бүгінгі сабағымыздың тақырыбы микроклоналды көбею ұғымы өсімдіктерді микроклоналды көбейтудің кезеңдері мен әдістері маңызы қымбатты оқушылар бұл сабақта біз өсімдіктерді микроклоналды көбейту мен әдістерін сипаттаймыз ажыратамыз микроклоналды көбейту процесіне әсер ететін факторлармен танысамыз алдыңғы сабақта клондау дегеніміз не организмдерді клондаудың қандай тәсілдері болатынын білдік олай болса сіздер білесіздер ме Өсімдіктерді микроклоналды көбеюі қандай кезеңдерінен тұрады қолданыстағы микроклоналды көбейту әдістерін білесіздер ме микроклоналды көбейту арқылы өсімдіктерді көбейтуге нақты мысал келтіре аласыздар ма ендеше балалар бүгін біз микроклоналды көбеюге байланысты өте қызықты және маңызды ақпараттармен танысамыз сонымен микроклоналды көбею дегеніміз не жасушалар мен ұлпалар мәдениетін зерттеу саласындағы жетістіктер өсімдіктердің вегетативті жолмен көбеюдің түбегейлі жаңа әдісі микроклоналды көбейту әдісін жасауға алып келді микроклоналды көбейту инвитра латынша сөз пробиркада яғни шыныда дегенді білдіреді өсімдіктердің инвитра жағдайында жыныссыз жолмен көбейту микроклоналды көбейту әдісінің мәні неде микроклоналды көбейту әдістері инвитро жағдайында қолтық бүршік меристемаларын өсіруге және басқа экспланттардан өсіруге негізделген пайда болған клон өсімдіктер бастапқы өсімдікпен генетикалық жағынан бірдей болады микроклоналды көбейту әдісінде дағдылы вегетативті жолмен көбейтумен салыстырғанда бірталай артықшылықтары бар оның ішінде ең маңыздыларының көбею коэффициенттері өте жоғары және өсімдіктерді вирустар мен патогендік микроорганизмдерден тазарту осы әдістің негізінде өсімдік жасушасына тән тоти патентілікті жүзеге асыруға бағытталған ерекшелік жатыр яғни сыртқы орта әсерінен жаңа өсімдік ағзасын қалыптастыру клон терминін 1903 жылы Чарльз уебстер ұсынған грекше клон өсімдіктердің көбеюі үшін жарамды қалемше немесе өркен деген сөз ғылыми терминологияға сәйкес клондау жеке жасушалардан ұқсас организмдерді алуды білдіреді микроклоналды көбейту процесін төрт кезеңге бөлуге болады бірінші эксплантты инвитро өсіру екінші микрокөбейтудің өзі яғни эксплантта бастама жасушалар санын көбейтіп олардың өркендерінің пайда болуына жағдай жасау үшінші көбейген өркендерді тамырландыру және оларды сақтау төртінші өсімдіктерді топыраққа отырғызу микроклоналды көбейту үшіндегі инвитро дегеніміз инвитро жасушаларды тіндерді мүшелерді жасанды қоректік ортада стерильді жағдайда бақыланатын физикалық факторлармен нақтырақ айтқанда жарық температура ылғалдылықта өсіру осы жерде ескеретін бір жайт ұлпаларды өсірудің төрт кезеңінің әр қайсысында белгілі бір құрамды қоректік орталар қажет болады бірінші кезеңде жақсы өсетін стерилді өсірінді алуға қол жеткізу қажет микроклоналды көбейту әдістің бұрыннан белгілі дәстүрлі тәсілдерге қарағанда бірқатар артықшылықтары бар олар генетикалық біртекті көшет материалын алу түзуші ұлпалар өсінділерін қолдану арқылы өсімдіктерді вирустардан тазарту көбеюдің жоғарғы коэффициенті сұрыптау процестерінің ұзақтығын қысқарту өсімдіктердің ювенильді даму фазасына репродуктивті фазаға ауысуын жылдамдату дәстүрлі тәсілдермен көбеюі қиын өсімдіктерді көбейту жұмысты бір жыл ішінде жүргізу мүмкіндігі және өсіру процесін автоматтандыру мүмкіндігі микроклоналды көбейту тиімділігіне көптеген табиғаты әртүрлі факторлар әсер етеді бұл өсімдік өсімділеріне өндірлетін физиологиялық ерекшеліктер өсімдіктерді өсірудің химиялық физиологиялық жағдайлары ең маңыздысы аналық өсімдікпен эксплантты таңдау эксплантты инвитро жағдайында өсіруге алынған өсімдіктерді таңдау кезінде міндетті түрде мынандай жағдайларды ескеру қажет бірінші олардың жасын құрылысын және шығу тегін екінші өсімдіктерде ауытқулар пайда болмас үшін эксплант ретінде жас әлсіз жіктелген ұлпаларды қолдану ең жақсысы сабақ ұштарын қолтық бүршіктерін ұрықтарды жас жапырақтарды қалемшелерді гүл шоғырларын яғни дүзуші ұлпалары бар экспланттарды алған жөн экрандағы суретте сіздерге сәбіздің тін жасушалары арқылы тұтас өсімдікті өсіру әдісі көрсетілген онда бірінші түйнектің немесе басқа мүшенің соматикалық яғни дене жасушаларын алу екінші өсу гормоны бар қоректік заттарда өсіру үшінші каллус жіктелмеген жасушаларын алу төртінші қалыпты мүшелері бар өсімдік шығару өсімдіктерді микроклоналды көбейтуде қолданылатын негізгі төрт әдісі бар олар бірінші әдіс меристеманы белсендіру екінші әдісі индукциялау үшінші әдіс соматикалық эмбриогенез төртінші әдіс бірінші реттік және ауыстырылып отырғызылатын калус ұлпасының бүршіктерін жіктеу енді аталған төрт әдістерге жеке жеке тоқталайық бірінші әдіс меристеманы белсендіру өсімдіктерді микроклоналды көбейтуге қолданылатын негізгі әдіс өсімдікте бұрыннан бар меристеманы белсендіру экрандағы суретке назар аударатын болсақ родина мен калашникованың 1993 жылы ұсынған сызба нұсқасы бойынша оның өсу нүктесінің басымдығын тоқтатуға негізделген екі әдісі бар бірінші әдіс сабақтың апекальды меристемасын алу және гормонсыз ортада инвитро бүршігін микрокесу екінші әдіс қоректік ортаға цитокениннің әсер ету өсінділерінің жақсы дамуына түрткі болу қазіргі кезде бұл әдіс ауыл шаруашылығының техникалық көгөністік өсінділерінің көшеттік материалдарын өндіруде сонымен қатар кәсіптік гүл шаруашылығында тропиктік субтропиктік өсімдіктерді жемістер мен жидек өсімділерін, ағаштекті өсімдіктерді өсіруде кеңіне қолданылады картоп сияқты кейбір өсімділер үшін көбейту технологиясы өндірістік негізге жолға қойылған бұрыннан бар меристеманың дамуын белсендіру әдісін қолдану жолына картоптың бір меристемасынан жүз мың өсімдік алуға мүмкіндік береді сонымен қатар бұл технологияда сынауықта бағалы вирусыз тұқымдық материал микротинек алу қарастырылған екінші әдіс тікелей эксплант ұлпаларында бүршіктер түзілуін индукциялау ол қолайлы қоректік ортада өсімдіктің оқшауланған бөліктерінен жетіспейтін мүшелері қалпына келтіріліп тұтас өсімдікті регенерациялау қабілетіне негізделген өсімдіктің кез келген мүше мен ұлпаларынан жапырақ сабақ тұқым жарнағы тамыр сегменттері гүлшоғыры бастамасы арқылы бүршік түзілуіне қол жеткізуге болады бұл тәсілдер арқылы лалагүлдер қызанақтар ағаш текті өсімдіктердің көптеген өкілдері көбейтілді мысалы экранда берілген бірінші суретте қоректік ортада раушангүл өркенінде тамырдың түзілуі берілген одан кейін сынауықта өсірілген раушанның топырақ жағдайына бейімделуі көрсетілген микроклоналды көбейтуде қолданылатын үшінші әдіс ұрық тәрізді құрылымдардың соматикалық жасушаларының жіктелуіне негізделген олардың түрі зиготалық ұрықтарға ұқсайды бұл әдіс соматикалық эмбриогенез деп аталады сомалық эмбриогенез дамудың үш кезеңінен тұрады глобулярлы жүрек тәрізді және торпеда тәрізді сомалық ұрықтардың инвитро жағдайында дамудан айырмашылығы ұрық қапшығынан тыс жыныссыз жолмен дамиды және олардың сыртқы құрылысы биополярлы құрылымдарға ұқсайды оларда бір мезгілде сабақтың да тамырдың да өсу нүктесі меристемаларының дамуы байқалады сомалық эмбрегенез әдісін қолданудың ең әсерлісі гвинея майлы пальмасын көбейту болды олардың майы маргарин және тағамдық майлар өндіруде кеңінен қолданылады табиғи жағдайда майлы пальма өркендер мен бүйір өскіндерін түзбейді сондықтан оларды вегетативті жолмен көбейту қиын микроклоналды көбейтудің төртінші әдісі бірінші реттік және ауыстырып отырғызылатын калус ұлпасынан бүршіктерді жіктеу калус бұл жіктелмеген жасушалар олар тотипатентті және бейімделгіш сондықтан өсімдіктің толық өнуіне бастама береді Тотипатенттілік – жасушаның бөлінуі арқылы организмнің кез келген жасуша типін тудыруы егілетін материал инвитро алу мақсатында іс жүзінде аз қолданылады хромосома құрылымының қайта құрылуы гендік мутациялардың жинақталуы байқалады кейбір жағдайда ол ұлпа өсінділері арқылы өсімдіктерді көбейтудің жалғыз жолы болып табылады калус өсіріндісірі арқылы қант қызылшасы астық тұқымдастары орамжапырақ туысының өкілдері күнбағыстар және басқа да өсінді табысты көбейтіледі микроклоналды көбейту тиімділігіне көптеген табиғаты әртүрлі факторлар әсер етеді бұл өсімдік өсінділеріне өндірлетін физиологиялық ерекшеліктер өсімдіктерді өсірудің химиялық физиологиялық жағдайлары ең бастысы аналық өсімдікпен пен эксплантты дұрыс таңдап алу қоректік ортаның құрамы әрбір өсімдік түрі үшін таңдалуы қажет микроклоналды көбеюге гормондар минералды тұздар дәрумендер мен көмірсулар әсер етеді көміртектік қоректік көз сахарозалар глюкозалар фруктозалар галактозалар сияқты түрлі көмірсулар қолданылады әртүрлі өсірінділер микроклоналды көбеюдің түрлі кезеңдерінде көмірсулардың әртүрлі концентрациясын қажет етеді Микроклоналды көбейту барысында өсімдік жасушаларын өсіру технологиясының маңызды ұстанымдары бар олар бірінші стерильді яғни залалсыздықтың қатаң түрде сақталуы ыстық ауа ыстық бу сүзу сәулелендіру арқылы екінші алуан түрлі жасанды қоректік орталарды қолдану олар бірінші негізгі биорганикалық қоректік заттар яғни макроэлементтер. 2 екінші микроэлементтер. үшінші темір көзі төртінші дәрумендер бесінші көміртек көзі глюкоза фруктоза сахароза алтыншы өсу реттегіштері ауксиндер цитогениндер гиберилиндер оқушылар осымен біз сабақтың теориялық бөлімін аяқтадық енді сабақтың мақсатына жетуге бағытталған практикалық тапсырмалар орындайық бірінші тапсырма экранда берілген сөйлемді толықтырып ойды аяқта әдісі арқылы биологиялық диктантты орындайық тапсырманы орындау үшін экранда берілген тапсырмаға оқулық материалдарына жүгіну керек бұл бүгінгі сабақ тақырыбын терең түсінуге ықпал етеді Бене сабақты паузаға яғни үзіліске қойып тапсырманы орындаңыздар тапсырманы орындап болсақ өздеріңізді тексеріңіздер екінші тапсырма экранда берілген кестеге Микрокуланалды әдістердің ерекшеліктерін ажыратып соған сәйкес нақты мысал ретінде өсімдіктердің атауын жазыңыздар бейнесабақты паузаға яғни үзіліске қойып тапсырманы орындаңыздар тапсырманы орындап болсақ өздеріңізді тексеріңіздер берілген жауаптардың қаншалықты дұрыс екенін салыстырайық ұсынылған дискриптор арқылы өз жетістіктеріңіздің сапасын бағалаңыздар егер тапсырмаларды орындау барысында кедергілер мен қателер кездессе ол қателіктерді неліктен жібергеніңізді және өз нәтижеңізді қалай жақсартуға болатындығы жайлы ойланыңыз ол үшін бүгінгі сабақ бойынша сөйлемді аяқта әдісі арқылы рефлексия жасаңыздар үйге тапсырма бірінші микроклоналды көбею ұғымы өсімдіктерді микроклоналды көбейтудің кезеңдері мен әдістері маңызы осы тақырыпқа байланысты қосымша деректерді қарау екінші селекция яғни сұрыптау үшін микроклоналды көбеюдің маңызын бөліп көрсету бүгінгі сабақтың тақырыбы бойынша қосымша ақпараттарды экранда ұсынылған ресурстардан алуға болады бұл 11-ші сынып оқушыларына арналған биология оқулығы сондай ақ осы тақырып бойынша қосымша интернет ресурстар қымбатты оқушылар осымен біз бүгінгі сабақты аяқтаймыз келесі кездескенше сау болыңыздар